Қазан айының соңғы жексенбісінде Қазақстанда әлеуметтік қызметкерлер күнін атап өтті. Бұл әлеуметтік жағынан осал азаматтардың мәселесін бірінші болып қолға алып, шешуге көмектесетін адамдардың мерекесі. Осы датаға орай өнер орталығының кіші залында концерт қойылып, екібастұздық еңбеккерлерге құрмет көрсетілді. Әлеуметтік қорғау жүйесінде 160-тан астам адам еңбек етуде. Олардың әрқайсысы өз ісіне адал әрі жауапты. Олар көмекке мұқтаж әр жанның жан дүниесін түсініп, үнемі жандарынан табылады. Әлеуметтік қызметкерлердің еңбек өтілдері 10-12 жылды құрайды. Бүгінгі мерекелік күнде осы саланың ардагерлерін атап өткім келеді. Олар Тарасова Татьяна, Базарбаева Алия, Төлегенова Айгүл, және Нагаева Магира. Жиында еңбегімен ерекшеленген маңдай алды мамандар қала әкімінің мәслихаттың құрмет грамоталарымен және алғыс хаттарымен марапатталды. Грамотай Акима города Екібастұза. Майра Қайыржанқызы Әбішева, халыққа әлеуметтік қызмет көрсету орталығы, мүгедектерге және қарттарға үйде әлеуметтік көмек көрсету бөлімшесінің әлеуметтік қызметкері. Баянгүл Дәулетқызы Аубакирова, халықты жұмыспен қамту орталығының маманы. Қазіргі таңда өңірдегі 400-ден аса адамға әлеуметтік көмек көрсетіледі. Олардың қатарында жалғызбасты қарттар, мүгедек жандар, аз қамтылған отбасылар және мүгедек балаларды тәрбиелеп отырған жандар да бар. Ал жиын мерекелік концертпен аяқталды.